Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Рома. Бүгінгі видеода, достар, мен өзімнің видеомды түсіретін боламын. Және кеттік. Бұл видео пиар болады, пиар, пиар жасайтын боламын. Супербой. Кешіріңіздер, достар, мен көптен көп күн видео түсірмегеніме, көп күн деп, 2 ай видео түсірмегеніме, достар. Себебі мен қалада болдым, соткамды тастап кеттім солай. Және кеттік пиарға. Такси өтіп қайда? Міне, осы каналға жазылып кетіңіздер, жазылып кетіңіздер. Өзімде 14 подписчик. Супербой, бұрынғы канал Супербой, сондықтан пиар. Ол менің ең жақсы ютубтағы досым болған. Ол маған тіркеліпті, маған пиар жасашы деді. Мен оған обязательно тегін пиар жасаймын, себебі менде қазір киви жоқ. Киви болған соң енді көремін. Осындай видеолар бар екен. Енді сен көп көп видео түсір, Грине қазақша Майнкрафт. Жарайды, болды. Е, Грине қазақша Майнкрафт, сен маған WhatsApp нөміріңді бер, иә ма? Кім, сосын сен маған андай ава жасап бересің бе? Менде ава жоқ и скин, скин де жоқ менде, иә. Жарайды, осыны ғана, осыларды жасап берсең болғаны. Міне, саған бері жасап тұрмын, достар. Достар, жазылып кетіңіздер, өтініш. Бұл менің ең жақсы көретін каналым. Бұрын канал Супербой, айтып тұрғанымдай, осылай. И және де, достар, сіздермен болған мен, Рома. Бүгінгі видео, егер видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Болды, и ешқандай ештеңе сұрамаймын. Сау болыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін.